Рахметұлы, сізге қояр бір екі сұрағымыз бар еді. Бір екі сұрақ болса, ол жақсы, ал енді одан көп болса, уақыт жоқ. Мэлс Маратұлы, сұрағым зейнет жасына байланысты болмақ. Прошу прощения, зейнет что? Пенсия. Пенсия. А, иә, зейнет, пенсия, мен «Зенит» команда, болельщик просто. Тоқтай тұрыңыз, Мэлс Маратұлы, зейнетақы жасы жылдан жылға өсіп бара жатыр. Сіз қалай ойлайсыз, зейнетақы жасы өсуі қашан тоқтатылады? Ну, вот ол неге так, а, осылай неге, а? Мен ойлаймын, ол үйде қартаю, үйде отырып, жалғыз, я уже махаббат жоқ, вот уже, как говорится, потухшие свечи, дұрыс, иә? А зачем? Надо возгорать. Сонда мен ойлап отырмын, зейнет көтеру керек, вот, керек. 63 это нормально, 63, 58, половина просим, это нормально. Бірақ жұмыс істеп зейнетақы алуға болады ғой. А вот орыстарда жақсы мақал мәтел бар. Екі қоян жүгіресің, бір қоян жоқ, соответственно, и екі қоян жоқ.